Ал медиаторлардың курсында мамандар медиацияның қырсырын клиенттермен жұмыс жасау жайын түсіндірді. Шараға өңірдегі 45 медиатор қатысты. Елімізде даулы істерді келісім арқылы шешу дамып келеді. Сондықтан медиаторлардың кәсібилігін арттыру маңызды шара болып табылады. Әнуарбек Шәкір Балқаш қаласының әкімдік жанындағы медиация қызметінің медиаторы. Бітімгердің пікірінше, медиатор болып қызмет атқарған 3,5 жылдан бері 320-дан астам іс қаралған. Ал биыл 120-ға жуық іс қаралып, оның 95% келісіммен шешілген. Сондай-ақ медиацияда мектеп медиациясы деген ұғым бар. Онда медиаторлар баланың тілін табу үшін оқушылармен өз деңгейінде сөйлесу керек. Бұл курста осындай көптеген қажетті мағлұматтар алдым, дейді Шәкіров. Мектептің ішіндегі жас балалар мен бала жасөспірімдер арасындағы жаңағы даулы жағдайлар болады. Жаңағы ренжіту, ұрсу, бұрынғанау жағдай болған кезде жаңағы балаға тура балаша көзқараспен қарау керек. Өзінің құрдасы есебінде сондай жағынан мысалы мен өзіме пайдалы мағлұмат алып жатырмын. Арнайы курста Қазақстандағы және халықаралық медиацияны қолдану тәсілдері қарастырылды. Сондай-ақ елімізде жиі кездесетін даулы мәселелер шешу жолдары да талқыланды. Медиацияда көбінесе отбасылық даулар, несие қарыздары, мұрағат алысу және жол-көлік оқиғалары жиі кездеседі екен. Бұл семинарда әкімдік жанындағы медиаторларға курстар өткізілсе, келесі жол соттар мен өңірлердегі өзге де орган өкілдерін оқыту жоспарлануда. Қарағандыда кәсіби емес 200-ге тарта медиатор бар. Қоғамдық келісім коммуналдық мемлекеттік мекемесінің медиация бөлімі тарапынан облыс Қазақстанымыздың әр аймағына келіп отырған 45 кәсіби емес негіздегі медиаторларға бүгінгі күнде 3 кезеңнен тұратын оқытуға арналған медиацияны қалай жүргізу керек, медиация рәсімдерін жасау сияқты мәселелерге байланысты арнайы курстар өткіздік. Бүгінде Қазақстанда әкімшілік істерді көбіне медиаторлар қарайды. Алайда шағымданушылар істің сот жүзінде немесе бітімгершілікпен қарастырылуын оны өздері шешеді. Облыс әкімдігі жанында қоғамдық келісім мекемесінің медиация бөлімі және өңірлердегі филиалдарындағы кәсіби емес медиаторлар медиацияны тегін жүргізеді. Ал кәсіби медиаторлар ақылы түрде атқарады. Жаңабек Нарыф, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы.